Esselamu aleyküm, hürmetli radyo dinleyiciler. Eğer Sıddık Mered'in Vadalaşılan Süyva adlı romanı boyunca tayarlanan radyo piyesanın birinci bölümünü eşitiriyor. Katnaşıyarlar ve rolleri yerine getiriyorlar. Taşkent'in Devlet Bankı'nın hata kredi tenkumunun talebi, Türkmen yigidi, artist Cuma Kovusov. Aliyesi, şu tenkumun talebi, Belarus gidi. Türkmenistan'ın halk artistkati, Maltumlatna Halk Ara Bayrağı'nın lauriyatı, Gülnavat Aşirova. Avtordan Türkmenistan'ın halk artisti, Aman Bayram Merdiyev. Vaka 1960-cı yıllarda Taşkent şehrine olup geçiyor. Oğulunu Nur Muhammed Muradov 10 yıllık tamamlar Atenes'nin radiyçılığı bilen Taşkent'de yukarı kucaylarının yerine oku vermek çoğuluyor. Emma ol öz arda onu yetip bilmiyor. Taşkent şehrine yaşayan dayıtının maslahat vermek bilen dokumentlerini Devlet Bankı'nın hatap kredi tenkumuna tavşırıyor. İlk-ilklerin öylerine kayıtma kıyalım yok derli. Me, idime kayıtıp baraysam, iyil önüne İzem kakın bana doğru düşünürüm ki. Ay yok, kayıtmayın. Nehmet orada teni kum kutarcak bulayın. Ödüm yani oğudan gelen oğlan yıllara mukabbi olayın. Nur şeyle pikirler bilen, deniksiz zehmet çekip, tutonerlik ve ercellik bilen oku başladı. Nur ecesinin kakasının yekete göz kuvancı diye. Ol teknikumda okuyan yaşlığın gözünü batmeli. Özünün alçaklığı, kömök vermeyi gögün cengine gülen den duşlarını özün alırdı. Kıyızlar olsa şeyle hasiyetli oğlanı gözden salmayadılar. Şeyle kıyızdan birim, Belarus kıyızı Alesya'dı. Her yılla ol şeyali, yukarı ve yürütü orta kucaylarını okuyan talipleri köpçülüklüğün pağdayığımına uğradıyadılar. Автобусları minyan taliplen arasında Alesya ile Nur'un vardı. Alesya ilkinci olup avtobüsü minni de Nur'a oran belledi. Nur! Nur! Berik, Berik! Men berdi! Berik gel! Bursana basımra! Yine geç berdi otur. Men yanımda yer var. Men sen için belledim. Nur oranın arasından geçip Alesya'nın yanına oranıştı. Автобус yola düşüyor. Sen ne mi oturuyorsun Nur?
Kan man kömekleş? Kan stum kana? Aç. Men termiz çıkarayın. Olya. Ene şun taklı. Kömekleşeyin. Yöne katı bir hovluğu verme ahire Alesya. Bay bu. Böreğim öreyin. Ecen kalkın senin katı o öreğim morlu. Tire de bulun. Halan rahatlar bütün ömrüne yetecek efendim. Yoksa ne mi? Ecem bir taraftan, kalkım orta beylik taraftan, yenimim üçüncü taraftan. Yönü yerli yerden dıkvatıyorlar, dıkvatıyorlar. Şeyden sumkan doğrulurdular. Alice, sen ki edildikle, menkile onun menk parta gidiyen men bilen hak var. Ziyan yok, öz elin öde yakan olur. Arkayın iyi ver, iyi ver. Bilen hemmetini Ecem tayyarladı. Değilsen seyicidir. Barmağını değişleksin. Sağ ol Alesya. İyi ver. Köpeyecek Adel. Görlümünü. İyi ver. Öde enim atam uzuktu diye. Onun sonum iyimecek polya. Men nakarlamadam onunla seni kim nakarlar? Senle mi? Bana iyice ol mozrayan mı? Göreyen öyle. Sen yuvaşladın gelin. Yeterci diyen. Yönü durdu bulunurcu kol otuyorsun. Bulanık su yakımlı olsa çiftliğine üç gerekti yukarı. Sonra sana iyi gelmeler. Men olsa arattalarım. O ne yansı su komdurlanır. Bir diyenin bizim derinde de doğru geliyor. Hava. Belaruslar şey diyeler. Değil mi onu Belarusçu çiftliğine üç yukarı. Sonunda ne mutlu olur. Seret beni. Bu da atlarım biliyor mu? Olur hedir edip gülüştüler. Yanaşık kreslerde oturun bir iki yaş yuvanın kumunda. Bu at hiç tat yoktu. Birek bireğe olan şucağıt ünsün. Son ulu duyuğa yürülecek duğundan olan ikisin bir kabardı. Avtobuslar yol döküp gelişine 4 saatten uğrak bu at geçti. Yaşlım köpeti eyyem erkilipti. Nur bilen Alesya'nın uğuklatları geliyordu. Ahırı Alesya çıdap bilmeyen Nuru tarap kayşardı. Şovada da uka etti. Bir yağday Nuru ulu alada koydu. Ol üyedeğinini başını koyup yatan Alesya'nın uyurmacı kol alara galiyordu. Yeğini birini kuruştu da çıdağı oturdu. Alesya ulu çoğun uka edipti. Hatta yağdav yeğde birini ağram salyanlanan düğün oldu. Avtobüs seyagini mi ya da başka bir sebepten mi Alesya birden titkindi. Yine de uka etti. Yine şey deyip iki tane peki ve çeşme suyalı arası yaş çuvan birbirine yapranıp gidip bariyadı. Avtobüs akılın herisinin aladası ödüne yetip bulundum. Bunlara hiç kim o diyen ünsen veren oktu. Kâta olsa kıyırlar birbirinin eline kakıp şu tarafa seyredip yılgırşıyadılar. Nur ellerinin madal yağdan nöndüydü. Alesya'n uyur aydan mıka? Yağda basını on öz kreslesine uyur aydan mıka? Yok beytme elli. Son gepe o kıyba tağlarını ne ederim? Yerini çıkan olsa çıstayınla. Onu yansa Alesya'da uyur ne? Sen ben kalkım yer şu saklav oturuşun mu? Sen ben izim yer bakardın da ben seni hep vermen ahire. Мен сен бай деген сөзлеңі қайран ғали. Мен мұрзадың анамыңа маға өзің майран ғали. Олар бір елі көгілі жәлмеді. Әне шүйерден мұлсо, екі жуаның юрок яқайынағы башланды. Дегішмеден айтылан бі үлкінші сөзлер, олың пікірлеріні хемейшілік қалар. Хемім азайып айдымы өрлер. Bir adet sözler olur beyhuş etti. Cuan yüreklerde bir hili çekincenlik alamatını nörüttü. Olur birbirine ne mi diyeceğini bilmeyen ayna teriden kişi olup da batırdılar. Ama bir hederlikçe şeyledi. Adeti sözlerden başlanan duygular sonra kaygıdan hem şahatlıktan, aladıdan hem rahatlıktan, ne kereşmeden hem öykü kineden olu hakiki olu sövü hesaptı. Pağtayığın mevzümünle de, oku prosesinde de, köpçülüklerin meden çarelerde de bir iki cüvanın gözü, yüreği birbirine bollu.
Олар бір үн көрішмеделер үйреклер ярынай жақты әлі. Ене де Нур білен Алет үшін ең мұр жоға әпкәрлі күн келіп бетті. Жуанның екедем толғынып, ұлықлы үйже арағыт етіп білмеділер. Бүгін Алесияның ен семігеді шақылының соң, Нур оң аты енетілен дұғышып, олары өз тұрмыш матлығын айтмақшы дей. Әмма нетебе шекмеді, хейч бір алас етіп болмады кені. Нур Алесиялары бар отырын мадына, оң бойына қыдын жыржығын еоқтың көрді. Алесия? Хан бойын дақтан жырдың. Әй, бардырлы. Не мұлын рөйден? Йо, доғырындың әл әлесе. Яң бағыты тұрғақ бойынды дағыры. Ер болы әлі, Нур. Бардырлы, тапыларлы. Мен әдір келен. Нур! Нур! Дұрсана, Нур! Бір тағыт кешті. Екі тағыт кешті. Әмма Нур келер ерді келмеді. Ол келіп әмілжекті әлі. Қадылдың жыржығы тапып, еліні дұрылып барияқы, 3-4 тан егдікше бақан арап, оны суыт алмай еншітілер. Олар Алесияны Нұрыға аванып, оны аңтап бірін орындар екен. Нұр ең соңқы деп келерден соң, Ентрекләп яшайыш массивіне тарап ұғранны біле. Башқы хейш тат ядыны түшіме. Гейджан бір мақали тез көмек машини, асфальт елің үстіні қаны бұл ұшпетін нұры кетелханылың берін алып келді. Беяғдай Алесияны оң атенетіні ұлы алада қойды. Алесия нұрын көзілігіне чықты. Нұрын дайды құрван мен әхлі кетелханылыр айлым чықты. Хейч ерден дерек тапмадылар. Ақыр соң олары Хамды театрының қолынына ерлішен кетілғаның үренамасы бөлімінне 2-3 күн мәрі ел аяғы таралғы бір олының өзіні үлмен ятынын айттылар. О доғырдыным Нур болып шықты. Шоуынның соң Алесияң Нұры болын төйгіті, бар қамы ұжап ұрды. Ол Нұры көрін мадыны бір хейл алжырады. Толғынны. Нұрың ағыртыны өзі чекеннек болды. Алесия Нұрың кроватының яғынна барып дейді чөкті. Көзілері болса, яшы толыпты. Әмма Нұр бияғдай көрмеді. Алесия оны мәхір білін құшоқлады. Нұр... Мен тең басым күтіл жоңы беген ен. Көрмәгі келен үшін. Сау ол, Алесия. Сен нәм үшін менің жүзің өбіле? Бей, асыр саңы нәм өл? Саңы зердерлік яғдайым ең. Бер салы үзі өзімі көріп, қор құрым қаңы өйден. Ені өлім бен текмен құтардығым дәл. Алесия, неге іп болды бағам, мәрлі үйдің ғой. Ең ол маңыны бір өзім білі әу өзірді. Нұржан, мен мәкір бағаным. Ең қолын қолысы. Мен тенінен қайш едейін. Діңе оңытса дайды. Ервет сөз ағдың алмы, бөлемі? Ин эсасат көп пікір етме. Мен сен яныңда ақыры. Кеме зат қуғы бор. Біде кетер. Менің сені хеч жері көйдірмін.
Нур өрән толғынып зордын демін дүзді. Бұл олын яғдайлары оң жүріп ауяды. Ертер өзінің нәмі қарашанынан білмейді. Сағалық кедер мүкәм. Яды майып болыр мұқам деген пікірлер оң аңынны атшап яды. Нур, мен хемеші тенге аныңды болын. Нәм мұрды біле чекірді. Аллаң әмір болсын, ынсаның қануын болсын, парқы ең. Мен хич қачан тенінен дөнмі. Мен сен үшін білмен мүслеген. Алесия, шу кешен үнлерді мен діңі фен мара деп кіреттім. Мені о дүниеден ал қаланым фен адың мөл. Шо ұрлыңғыным. Мен сені қараңғылықтан өлдім. Емемсің үшін өлдім. Ені қалып, иқылып, сені өлдім. Ақыры, оңа да адамлар асатастым. Олар мені кезіл ана кетірділер. Мен пікір етісіме көрі, саңа олын сөйгейм. Емді сені ені үң болманы екі жегеліп көрмек. Сен мәрілі сезің әжітмек арды ғой, мен халат етті, Алесия. Іне көрген мүй, мұнын мейлі кеміз атқу болыр. Біз әхір қиыншылықтар еңір, шейлі дәмі? Алесия, доғыр өлін, еңі менің қасалы төгірілім. Мені сен дұрмысың күлліян бағынын айырыпсың мәлі, Алесия. Нур, шей деймек білетен мен көңілме деген. Қатқа айше деген, бей деймі. Болеем, бей деймі. Елсім сен мен күйрегім яр, ең. Мен бір мақсадым ай еттім. Ана, сен мұлайым сесін әжден. Құлығыма яқым зөздір айден, Алесия. Үнді ене де бір мақсадым. Олым. Сен күлір езіңе, елғыршың көрмек. Сен елғырсаң, мен бақтым ашылар. Шейлі мен өтлерді, сен көзлерім өзін атып, мен үрәуіме ақталды. Езің бір елі, күлі мәңзе. Алесе, ханы езің бір сипала көрінлі. Мен бейчәрі нұрым. Қабыт келін ескелер білен, сен еннам жаның сараптырлыр. Діңедір келіңдәкі бейінді әймесең, бейлік сатылыр көрір яллел. Бияғдайды сен не әткесіл қана өйбірділі. Йоқ, йоқ, бұданғыды әлі, бұдыр дұрын йоқ өнті шешмес ағырын. Хан кетір мен өн чөзі. Хан дұр. Басын чөз, Алес. Бұлыр чөз байыр әлі. Өй, сен берді не әмегіледің? Сеніне даңын түнеді, бі сейф отыр жоқ болың мүй? Біне әне? Алис, сыным сойырды не әмардың хабарымам ең. Қаны, гел өнні біле жатшық көрі әйелі. Нұр! Бі елің дәкі мен шо бағды итіріндің жырдың бе әлі? Вах, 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 ей. Асыл сен шу зынжырджу үчін шу үнлөрі дүш бөрін нейсені? Алесияң дамағды олып, еслі уат кепіліп білмен отырды. Соңырын ұрқы жоқлап, оң яңағыннан, додығыннан үйран-үйран ұлшыды. Ол өз міннеттарыны білдірді. Шынлық күленім өзінің мұдама нұрың әні бол жоқтың дүйдірді. Еділ шауатым, отығы ақ қалатлы Лукман керді. Ай, ұям, не саң әні ұғдық отырмалы әліген саңа дүйдірді қағы? Оның әншіқыңыз.
Көрияңда олын өзіне келді. Елғыр ярым. Ол дейтен құжырры егіт. Ай, болияда. Ер яшылары нәме дейжек. Але сек қадалдан жыртығы, нұрын ясығының ашағынна қойы. Қой олсаңа кемейшелік. Мен ятладып тұрдым. Алесе, ерте келер мұн, едейдім. Ерден қарашырын, әхліден яңсылық мұн үшін. Мен даңа түйс жүріктің міннеттар. Нұр, мен үкман келер. Сеннен едейді адам мамын әмі. Боле, Арон. Боле. Боле, мен кеттім. Үп, ерін. Басымырақ тағыл. Боле, әмі? Арадын бір нәсе өн кәшті. Нұрын басқа яралар бітішті. Еңі чеп көдіні өл мадал деп әретін әкен. Лұқманыр оңымды дөл жөктіңі. Еңі көді адазы күлі жөлін өне атлаттылар. Соң үшінім үлкі қар әйнік, соңым адаты әйнік кеймел ол жөктіңі айттылар. Бұғырың оңы түші да еқ үштегді. Ятияны тоғына келі-келмәні қырабадың үсіні үдіңі қылды. Ықпалынан зерін башлады. Мұна үйленмем оңыр. Мен бір көр. Немен басына яптым кім? Оны қайғыған басмарлап башлады. Юрегі ағдыннан шықай жақ болады. Көзлерінің яш пайрап қайтты. Ясық өлмішік болды. Егіннер титіріп, еллер саңылап башлады. Бір айықтың соң өзін дүрседі. Имауң хейш сатпары деп кіретмегі межал өкті. Оң көгінні дұрмыш құтырыны дөн. Ұшудың аңырты бошлық дүй, хемем қараңқы дей. Бепкірлер оны өзіні етер едіп дей. Ені де көзлеріні зорданлы. Ол өзінің мұрадыны етмедік мақсатларына, өзілен ұмытларына ағылыя дей. Жоқ, маңа бейлі тұрмыш керек кәл. Көр халымы мен кеме керек? Әлем аты аммаңа, на оғылымыз келер көмеге дөрдейіп қарасы яғандырлар. Мен мұрсы көмеге әтбіктен әгетен қайтам ұдыры адар ұлғыр. Йо, мен бейлі асамын сілемақ. Қой маңа дәрек сағдың күйшілі адамлар яшатынлар, тұрмысың лезетін көрдіңлар. Маңа бүтін еуілі қосыз мұқтын масқада атқаланақ. Нәтіп, нәтіп, өл, нәтіп. Ол өзіні қасетмеген айылған ұсылларын көзілі әді. Бір өртің өзіні өтілің ашаған оқылымың пікіріне дейді. Еңі ол оң мұн шықыланан көріздің көрін енеді, бияғдайы нәтіп шыдар. Яқ, башқа бір ол өзілімелі. Ең өзі өзің анқор дериясын оқылымылы. Оң қата қар соғық суы басым юғдар өй аңсат өлім бар. Шол ағалы сармық пікірлің жүмішінні, нәдерін өлмәні етер қа, бірден көзлерін ашты. Шолны яғытылығы оның діңе сау өз сайғар еді. Чеп көзі, еш сат көрін оқты. Ол дүшіктің тұрды. Негір әдір бір ерлері барып, дә, иқылианша ічмегі. Соңыра олды хәкі пазығыл пікірні амала сармақ жүріңі дүгді. Бірденім. Жоқ, жоқ, мен бейлі болмағын сламақ, сламақ. Оң бас айланны өп олай қылы. Бітесе оң палатадашылар ойынны. Олар шашып етін нұғыр көріп, нәмен нәмедігіне түшінмеділер.
Соңыры дерің Лукманнар чағырмақ білен олылар. Лукманнар дәр-дерман меріп нұғыры қуғышына кетірділер. Ем оны дүшеуге әшіріп етірділер. Ол көп бетті. Бір неме өзіне келіп көзін ашты, янынна Алес өтірді. О болын вақаларден қабарлылы. Сен немелер еттің, етейдім. Аңырың өрілмеді маңа бақ. Немі пікірі дейін олсың маңа айдай. Унтуңым бірдады ядыңдан шықарма. Мен сені хич кімі, хич кімі, худайы да, аруху да бер мен. Сен мен кі, мен кі, ештен мен кі. Инні хич қачан бейтме жыңы сөздер. Сен мен бағысына, емем ядылар ма? Сатлық білен қайығы, тікін біленім күл, мұдама біле язы яндырлар. Тұрмысың құрылыс шейлі. Хан сен айт, сөйгіл бағынның жыда жүшен біл-біл, сады ян сайрат білер ме? Алесе, сенің тік языцық, оғызын, ақылды, сен әхлік көржің өңді. Мен ял майыф басыңа япчақмай. Мен саңа бұдырмысты. Алададан басқа не әмеріп білерін. Сен мұсы бұдатлардан бейгар бордың, Алесия. Соңым өзік бағылыңы, мен ял көр білен бағыланыңа өкінердің, Алесия. Көрсен не әкелі ақылы жығып білейін. Не әмчін өзің әйем көрлір қатарына қошыған. Сері сенгірлен мұны. Хамана дейерсің, ұсқыннан қачып, қолғын білмен ятан адам елі. Шейдіп майыплың бойын алжақ қолып ясың. Майып болырсың ұм. Еңі қадырдан. Бұрдады ядыңдан шықарма. Мен хені дейірі кәм, бұдатлары ел вермен. Мен айтыян затлы мештен ме? Нұр Алесиян болшына кен мәлі. О, хейч қуат бейлі әңді өплешмеді. Бүгін бір хел қаһаржан. Нұр Алесия тарап үйіне өрінні, он бір хел саннар янынаңы, үйінің ақтандығын көрді. Нұр бір хел тізгінні, Алесияң елінің тұтып оны көшөштірмей башлады. Мұнын мейлі оңы құлығы асжақтығынам айтты. Емма Алесияң шол таңынлап тұршыды. Нұр оны кроватты тұртты, Лукман шағырма кетті. Соңғы үнінің вақалары Алесияны қатал жыратты. Нұрың яғдайын қайғы деп, ол өзіне аттан шығарды. Ене де нетежеді. Ол есіл уақыт өзінен кетіп бәтті. Лукманнар емедіп Алесияды келінің соң, олың мейірі Нұры ғанны. Өзіңі сөйген ғидың көгіне дегімі күлі күнәдір. Нұр ұтоншыдан яңа өзіне ер тапмады. Шоқалатты Алесияды ділленні. Нұр. Қайтып бейлі затылыр деймі. Мен сенінім. Өзім дөнім. Құркен. Енді бейтмен, Алесия, сөзі верен. Сен нәмі дейдің шоны дірін. Бағысылы дейдім. Дейдіп, олар бір-бірінің елінің тұтып, есілі уақытлап, сессіз үйінсіз отырдылар. Соның бір нәрсе оны кесен соң, Нұр кетеланыдың жығып техникумын ұмым яшыз жайына өзінің өңкі өлен отаны барды. Дендушылар үйішіп тағылғаманы қорыстылар.
адаты оқу үннер басланды. Алия севелен молды иннол хер күнді ұшияды. Жуаннар оқудың бос уақытлары ел тұтысып бағы сейлігі дәрділер, кинофильмлері томаса дәрділер, театрлары барардылар, концерт тыңдардылар. Мақлады екі жуан жүрек барха ұсынышияды. Ұшқын оды барха тұтушияды. Қалбыны басқа бір аладыға аплапты. Бағым оқуғы тұрар. Хер кім өзінің доғдық меканын орар. Мен әтмелі орқам. Алесе әқлі шертлері таяр. Емма оң енатады екі тәк бердіндінің өз янларына болмауын талап етеді. Басқа бір есасы да атбарды. Нұрың енатады ентек бұдатлардан бейқа барды. Олар үлкінші олының басқа бір милетің өкеліні өйленіп, дұрмыс құрмауына ұрады өмқа. Қадемдің дуам етіп келен ұрпадатлар, дәпте сұрлар мауы ұрғысы жетер мүке. Егер бардығылы оңлайсаларым, нұрың басқа бір үртті, өзгі шағарды яшаманы қайыл өмқа. Нұр өз дайысы құрбаны, бұ барыды ена тәсіблен күрлөшік келмәге беріпті. Емма ол бейшің пашманан айданнан соң, Нұрың аладығы қатым артыпты. Бір тараптан ол өзін екіліп сақлан, кемалы кетірін, мәқырбанларының көңін екіп білжекті әлі. Бейлікі бір тараптан болса, оң жуан қалбынны ұшқ атыш тұтышыпты. Шейлілікті ол икодың ортасында қалыпты. Алесиян елінің тұтып, Құрван Найдының Ясиян еріні мейхманшылы бар яқа шейлі пікірлері бастан кетіреді. Бүгін олар, ең соңқы кезек туғышы адылар. Себебі техникумы тамамланы асылан херті өз үрдіні кетмелі. Құрван Ясары мәрілі қаршылады. Олары күліші ойнашмағы, күрлішмәғы, пікір алышмағы мүмкіншілік дөретмек мақтады білін, өзінің басқа бір ері мейхманшылыға сағарлынаны ертер келжектен айтты. Йо, мен қалып білмені. Еджемда қуғысыла дүшерлер. Үңлерім, хер едік бір бақыны тапмал болиядым. Алесия, болияйды айтыны. Олары тіл қақты суына жоға балай. Тен ортабызы ақыллығы еді ағыр. Ең соң күн, ең мүлі оласын мүлі. Болия, кел оны тіл қақалы. Ене, оны ең болия. Білияң ме Еджем нәме дейді? Нәме дейді? Мен кім біле ғалиянлығымдан хабарладығын айтты. Олар маңа ақылы жып олуын ғайдым дейді. Олар саңа ұнания алыр нұр. Алесияңы жетей маңа ұнания. Көріне әйіл мәдениетті ақылы адамлар. Егер дүниядағы ем адамларым сұлар ялы бейрек бейрек ұнанып мәхірлі қатмас қаттеділер. Оны адамлар тегірен әлі үш жүрі ашардылар. Сейлі адамлар бүтін өмірме төйерін. Нен пікір ішімдің, Нұр? Сидің үйрек ұнамыңы барады пікір деген. Мен сидің халқыңызды өмір бақы қормат деген. Сидің өз парлыңызды дұйып тұрған. Сен халқың сөймөзік мүмкін әл. Яшылар шейдіп, ұзақ уақытлап тегісіп, гүлші ойнасы отырдылар. Мен әсі кейде ятып білеріні мөйдімақ. Өнем үшін? Сен үші сені саны? Оны соң? Ядан соң? Оны соң ұқылардың. Антейін әншайын. Нұр өртінне. Бір нәсе мен ұттан соң олса ене үстін ашты. Алесиян еліне еліне етірді. Алеси оны айырмады. Сезін шығармады. Нұр Алесия езілінне. Алесия, құтшы мағыр нәмі арды ойланыян? Білейін мі нәмі? Біз шейлі бір өріншіп тұрсы өлі. Инні бейрек-бейректен айырлып білер сөйдім мұқ. Имма дұрмыш. Дұрмыш болса біде біле болмаға ел вермейе. Оғо, мұң үшін дүне мен өнекар. Йоқ.
Eğer men seni töymedik olsam, kolayın dönüm geçmedim. Senin kalayın şu yerde. Kalsın, kalsın, yedinden gelip ekderler, kok durur. Beyli olmağın men islam yok. Sen beyli olacağını ne biliyorsun? Bilgen. Sebebimin, enim atam, edil şeyle hareket ederler. Onsoğun senkiler var adı, kurvan dayı, bana kurrun verdi ahri. Sen akıllıyız. Menkiler var adı, ödüm dönüm köp bileyim. Yönü beylip ödüm horlu mu? Onsoğun bu arada menim, giyici onu yetişekken derdim yeterlik. Onu men duyuyan. İki aydan dolanıp gelerim. Bilece oku girer. Hemen tuy ederiz. Aleyse, razıyım. O ne ahili? Senim, menim en atalımızdan maslahatsız mı? Bir maslahat mı? Doğru. Men yadayım hazım ağır. Men vatan terk etmeli ya da senden geçmeli. Deyip direk öndürür. Yarından ayrılan yedi yıl ağlar. Yurdundan ayrılan ölünce. Nem için dinle sen? Sen kansat. Çünkü sen erkek adam. A men ne etmeli? Nur Alesyan kızın sıyplanına. On gözlerinin nemliğini duydu. Onu köşüştürecek olup kucakladı. Sonundan sonralar esli vaatlap, sessiz ünsiz kucaklaşıp yattılar. Aşık masuklar birbirine yanışıp yatışlarına en bir tesin, acayip, nazik, tazı duyguları baştan geçirdiler. Sonlar özünü sevgi ve lezzet ummanını oklamağız inancı edinle, haytıdır bir güç, on kurduğundan iterdi, on göçkün kellesini hoşuna getirdi. Ol ak çekti, sonra bir tarafa ağdı. Nur ne emmurlu sana? Nemeden hoşala düşeyim? Ay sen aman. Biliyor musun? Ben ne maktı bu krediyen? Ne maktı? Diğerge piran adamdı. Dine bir hakik şatlık bulmalı. Sen hays şatlık gözünü tutuyen. On duyup manısı ne mi? Mümkün ne etmeli? Mümkün kat köp saat gerek. Sen fikirlerine çoğuşkunluğun mu? Duygulun mu düşünüyen? Olur adı edil son yer fikirler. Duygularının cevap verip bilen adam tapmalı. Ya da onu kavat gelmeli. Bu durmuşun esas ödünü. Kalan zatların hemmesi orada. Şun tüvdür ne cimleniye. Eğer ola adam sen duygularını cevap verip bilmesi. Ya da islemesi ne etmeli? Onu sen bağıtlı urgudan, ağır yaradan, ya da keserlerine güçlü ağırını baştan geçirmeli oluyan. Onu ödüm baksız adım harap edemeli. Men pikrimçe beyle del olsa gerek. Eğer biz var adı kurumu diyen olsa. Şeyle adıma duşan mı? Men ananyan. Menim mi ananyan? Yönü on başka bir taraf var. Men ayrılık belasından korkuyan. Demek senem. Menim şol ağıra. Yani ayrılık velatını tayyarlanmalı. Şeyli de mi? Oo, menne sol ağır kurvanın ayım o vakitik gelenden son dörüdü. Alesya Nur'un derdini paylaşacak olayan şekilli ona kısmıl sıradı. Olar giyeceğin kalın yarın şeydip, birbirlerine mülakatlı sözler aydıp, gülüşüp, oynaşıp, bedenlerin yakınlaşmağından lezzet alıp, sol bir vaktin ödününe de aydılayan tüylerden ecir çekip, özlerinin geleceği için hova terlenip geçirdiler. Nur ömrünü ilkinci edek, dağın atmağını islemedik bolsa gerek. Koy, bu gece uzağa çektin Alesya. Sonra sen ben yanımda vardın. Men seni öz tenim bilen, yüreğim bile geladarın. Men sen demalışını, hem acayip sesin eşitip bağıtlı olurum. Men ecem dağı sen bile gitmeyim razı olmadılar da. Yoksa ma
айра түшмесегім түшмедік. Егер мен езем қақым, сен екесе кедік көрай келерім, бенің тойымыда рады болардылар. Егер рады болмаса олар? Мен олар көңі дөрдім. Сен мен янымда қан, мен көзім үшет сартия. Хей, сен ял көзіл ғайдан бар инкар етіп болмай. Вах, мен юреуімді нәхіл ағырдасың атылияңын бір білдедің. Мен сен яңдан айырласың мөн ақ. Оңыз төзін өді, Ташкент бүлінім сейлі бір өрінсіп тұрың өлін. Себәбі берді, көп зат сені атылып тұр. Мен бүтін дұрқым, жаным тенімлен, сен кей, мәғырғаным. Нұр, мен сөйгілім, мен әзізім, бейлі қам чек мі? Сен мақмыл сетін ештіп. Ағыласым өлі. Сен басым келіңі. Ене қайдың институты ермегі экзамен тапсырмағы келерсің. Біз оң кепіліштік әшелі дәмі? Қошылышық уақыты бір әйем келіп бетті. Әмі яшылар оны үслен оқты. Алесе ақыры өзіні зор салып ерінен қалды. Нұрым тұрды. Олар оқшашып қошылыштылар. Соңым Алесе өйлеріні, Нұрым ұмым яшыш жайына тарабы құрды. Шауының әртеті Алия Севілен Құрбан нұры ұрытмағы шықтылар. Сөймек, сөйілмек хер бір адым үшін үңір уазип дат. Бұ мұқаддес дұйғын көді өрінмен кізлейін сырлар бар. Оң чұңылықларынны үң сөйті лезет, үң күйішлі ағыры, үң мұрт шуын бағыт өй үң ағыр қасырет кізден пәтер. Шол дұйғы адыма бейән етмес қиын болын шатлық өе ісілігі арзу кетірге. Оңы егітілмес күйіч қуат берге. Шейлі азайып ем мұррих дұйғылың топлымыны діңі адам шекіп біле. Сөйгі атлы бүк күйішлі құдыроты діңі адам егірге. Сөйгі чүйін көрішмек, қағарғада бейпер уайлық, көңінің өчмеклік, мекірлік, не қағадағаннығы, бұлон хеммесі сөйшенінің жолына сепіленір. Адам ғасли адамата білен қоуенеден ғайданым болса, берінің сачының, дерзінің үренкінің башқыдығы, яды башқы дейіні ұйянның үшін жүріктің сөйген адам үлен айрылышмақ, оны етірмек, үрен қорқылға. Алесия Ташкент темір жол вокзалының перронына тұрды. Асық көзлі Алесия қамлы хемден немлі ұлы көздерін тегелеп нұрға теретіп тұр. Оң жуан, бейгіне қалғанына ірехін тезгі яқып яндырып барыян ұшық атышылы ұлыя. Алесияның доғы өтті тұйғырлығы олың айрылық күннерінің басларын яңынан аңлатып тұр. Нұр болсы өзінің бердашлы қолдар білен Алесияның тетірен елерінің айысыны, айығылы хем нәдіктік білен сейпалап тұр. Кеші парияның көпісі бұлың болып тұрышына дұғы тұрсық білдіреді. Егіт Алесияң оғыдың маа өзінарына сөйгі білен середі. Мен сен кетмеңі ісләм оқ. Нұр оны мәкәм құшоқлады. Шоқалықты да етіп келіген отылың сес ештілі.
оты сақланды. Хеммелер вагондору менеп ерлеріне кештілер. Нурым ерне кешті. Алесия болса перронны айнадан оңа теретіп тұрды. Ол нурым өзін қойып кетшегіне хенейдім ұнанын оқты. Оны аңсады оттылы ұғырды. Алесия ин соңқы вагон көзден итянша доңқ қалды. Соңым қорқылап, ағылап башлады. Отлы нұрны тұрып мен сұтаны тарып алып кетті. Әдір Алесия өз дұрмышын хенейд башламаға құтырын ярлы өйді. Бүтін дүния оңы бошлық ұрманысы, рехімсіз өз суық құлқырын. Бі аз айрылық бір нәсі еллара чекті. Шоншу ваат кесеннен соңқы дұғышығым олон ақпалыны белі күлі чөзмәнді. Вадаласырын сөйгі, ентігім көтіл еллар кечмелді. Сіз сұттық мейрәдің «Вадылышылын сүйгатты» романы ойынша таярланан радио пьесаны әңгіледіңіз. Қатнаштырыр хімде ұролыр еріне етірділер. Нұр, Ташкендің Дөвлет банқының қатап кредит тен көмінің талиеві, түркмен егіді, артист Жұма Қоғысов. Алесия, шо тен көмінің талиеві, Белорусқа еді.